Көктайғаққа құм-тұз қоспасы шашылмаса, трассалар қардан тазартылмаса, суретке немесе видеоға түсіріп, полиция департаментінің әлеуметтік желілердегі парақшасына жолдай аласыз. Тәртіп сақшылары соған сүйене отырып, жауапты компанияларға ескерту жасамақ. Бұл жайлы мердігерлердің жауапкершілігін арттыру мақсатында өткен жиын барысында айтылды. Сюжетке назар салыңыздар. Көктайға қат құлағы көрінбейтін боран адамдардың өміріне қауіп төндіреді. Оқыс оқиғалардың алдын алу мақсатында солтүстік қазақстандық полицейлер облыстық жолдарға қызмет көрсетуші компания өкілдерімен кездесіп отыр. Жүздесуде негізгі проблемалар көтеріліп, шешу жолдары бір жақты етілді. Тараптар қауіпті аумаққа шұғыл түрде құм-тұз қоспасын шашу, ескерту белгісін орнату және туындаған қандай да бір мәселені хабарлау жөнінде келісімге келді. Сегодняшний день в области областных дорог. Бүгінде өңірдегі облыстық маңызға ие жолдардың жалпы ұзындығы 1983 шақырымды құрайды. Арнайы ұйымдастырылған жиында осы аралықта күтіп ұстау, қауіпсіздікті қамтамасыз ету жайы талқылануда. Біз негізгі талаптарды жіпке тізіп, мердігерлердің жауапкершілігін арттырғымыз келеді. Мердігерлердің жұмысын құқық қорғаушылар қадағаламақ. Әкімшілік полиция басқармасының бастығы Серік Әлжанов кез келген адам департаменттің ресми аккаунттарына қауіпті аумақтардан фото немесе видео жолдай алады дейді. Соған сүйеніп тәртіп сақшылары жауапты компанияға ескерту жасамақ. Егер мамандардың ескертуі еленбесе, айыппұл салынуы мүмкін. Решение существующих проблем. Орын алған проблемалар жергілікті атқарушы органдардың және мердігерлердің бірлескен жұмысының нәтижесінде ғана шешіледі. Ал мәселелер уақытылы бір жақты етіліп отырса, қауіпсіздікте қамтамасыз етілмек. Жыл басынан бері әкімшілік полиция басқармасының өкілдері облыс жолдарында 200-ге жуық тексеріс жүргізген. Нәтижесінде 700-ге тарта кемшілік анықталып, мердігерлерге олқылықтарды реттеу бойынша 184 ұйғарым берілген. Байболат Бектемірұлы облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.